Өлең сөздің патшасы, сөз сарасы, қиыннан қиыстырар ел данасы. Тілге жеңіл, жүрекке жылы тиіп, теп тегіс жұмыр келсін айналасы. Бөтен сөзбен болғанса сөз арасы, ол ақынның білімсіз бейшарасы. Айтушы мен тыңдаушы көбі надан, бұл жұрттың сөз танымас бір парасы. Өлеңге әркімнің ақ бар таласы, сонда да солардың бар таңдамасы. Іші алтын, сырты күміс сөз жақсысын қазақтың келістірер қай баласы. Бұрынғы ескі биді тұрсам барлап, мақалдап айтады екен сөз қосарлап. Ақындары ақылсыз надан келіп, көр жерді өлең қыпты жоқтан қармап. Ескі бише отырман бос мақалдап, ескі ақынша мал үшін тұрман зарлап. Сөз түзелді, тыңдаушы сен де түзел, сендерге де келейін енді аяңдап. Ақыл сөзге ынтасыз жұрт жабандап, көнгенім ақ соған деп жүр табандап. Кісімсіген жеп кетер білімсіз кеп, жіберсем өкпелеме көп жамандап. Ынсап, ұят, ар намыс, сабыр талап, бұларды керек қылмас ешкім қалап. Терең ой, терең ғылым іздемейді, өтірік пен өсекті жүндей сабап. Өлсе өлер табиғат, адам өлмес, ол бірақ қайтып келіп ойнап күлмес. Менімен менікінің айырылғанын өлді деп ат қойыпты өңкей білмес. Көп адам дүниеге боялдырған, боялдырып аяғын көп шалдырған. Өлді деуге сыяма, ойлаңдаршы, өлмей тұғын артына сөз қалдырған. Кім жүрер тіршілікке көңіл бермей, бақи қоймас фәнидің мінін көрмей. Міні қайда екенін біле алмассың, терең ойдың телміріп соңын ермей. Дүниеге дос, ақыретке бірдей болмас, екеуі тап бірдей боп орныға алмас. Дүниеге ынтық, мәхшарға амалсыздан, иманын түгелдеуге аузым бармас. Жасымда ғылым бар деп ескермедім, пайдасын көре тұра тексермедім. Ер жеткен соң түспеді уысыма, қолымды мезгілінен кессермедім. Бұл махрұм қалмағына кім жазалы, қолымды дөп түсірмесем өстермедім. Адамның бір қызығы бала деген, баланы оқытуды жек көрмедім. Баламды медресеге бүлдеп бердім, қызмет қылсын, шен деп бермедім. Өзімде басқа шауып төс көрледім, қазаққа қара сөзге дес бермедім. Еңбегіңді білерлік еш адам жоқ, түбінде тыныш жүргенді теріс көрмедім.